Сәлеметсіздер ме, 4-ші класс оқушылары, қазір біз оқулымыздың 92-ші бетіндегі тапсырмаларды орындаймыз, және Workbook жұмыс дәптеріндегі 64-ші беттегі мына бір тапсырмаларды орындайтын боламыз. Олай болса мұқият. Жалпы 93-ші беттегі тапсырмалар өте оңай, сондықтан бұл жерде тыңдау арқылы жасалатын жаттығулар, сондықтан ол бетке тоқталмайтын боламын. Тек 92 және Workbook-тың 64-ші бетіндегі тапсырмасы орындап көрсетемін. Олай болса мұқият, қарап отырайық. Яғни біздер мына жерде жануарлардың атауын қою керекпіз. Яғни people hunt me for my horn. Менің адамдар менің мүйізіме аңшылық жасайды. Бұл I'm a rhino. Яғни мен мүйіз тұмсықпын дейді. Яғни екіншісіне I'm very big. Мен өте үлкенмін, but I'm still in danger. Мен қазір қауіп-қатердемін. People hunt me and destroy the forest is my home. I'm a gorilla. Gorilla. Яғни мен өте үлкен, мен қауіптемін. Адамдар маған аңшылық жасайды және менің үйім қорғанды жойып жатыр. I'm a gorilla. Келесі. There aren't many fish and people paddle the sea my home. I'm a dolphin. Дельфин. Яғни ешқандай не жоқ, балық жоқ және адамдар теңізде ластап жатыр. Менің үйім теңізде ластап жатыр. Мен дельфинмін. Келесі суретте бізде полярлық аю көрсетілмеген. I'm in danger because the arctic ice is melting. I'm a polar bear болады. Келесі себебі не арктика еріп жатыр дейді. There are only 2,200 of me. People are cutting down the bamboo forests. Бамбу орманын адамдар несіп жатыр, кесіп жатыр. Біздер 2200 біз дейді. Яғни қалған санын айтып тұр, шамалы екен. Сондықтан I'm a panda what. Келесі енді Workbook 64-ші бетке тоқталайық. Яғни осы жердегі аңдардың атауын жазу керекпіз. Яғни мына жердегі сөйлемнің барлығын оқып аударып отырамын. Яғни мына пост торға, мына пост торларға мына жердегі сандарды жазып отырасыздар. Мен сіздерге сәйкестендіріп маркермен апарып көрсетемін, сіздер ал санды жасатын боласыздар. Пост торға. People hunt them for their horns. Адамдар оның мүйізіне аңшылық жасайды. Бұл бізде rhino. Міне бірге жазылып тұр. People destroy their forest homes. Адамдар оның орман үйлерін жойып жатыр. Gorilla, yeah? See. Мынаған екі деп жазасыздар. These animals are in danger. Олар қауіпті қатерде тұр. Because the arctic is ice is melting. Себебі арктик еріп жатыр. Арктик. Келесі polar bear. Мына жерге барасыздар. Үшті. Үш деп мына жерге жазасыздар. People are cutting down the bamboo forest where they live. Олар тұратын жер аймақ, яғни бамбу орманын адамдар кесіп жатыр. Бұл бізде панда. Төрт панда. Келесі people pollute the sea where these animals live. Бұл жануарлар тұратын аймақта адамдар теңізді ластап жатыр. Яғни дельфин. Мына жерге бесте жасастыр. They are in danger because people sell their eggs. Олар қауіпке жетіп жатыр, себебі адамдар оның жұмыртқасын сатып жатыр. Бұл не екен? Мына жерге апарасыздар. Complete the poem. Draw a picture to go with the poem. Яғни мына жерге суретін саласыздар, енді мен сурет салмаймын. Тек бұл жерге аудармасын айтып отырамын. Do one green thing a day and eat green tea every day. Green tea деп тұрамыз, яғни табиғатты қорғау мақсатында сурет салу керекпіз. Plant a tree дейді, ағаш отырғыз. Or turn off taps. Or even кран деген, іште тапс деген. Келесі, or even walk to school, жаяу жүр мектепке дейді, perhaps. Put a lady in the bin, қоқысыңды жәшікке сал. Do one thing and earth can win. Яғни, мына жер бетін қоқыстан жалпы тазарту мақсатында, ауамызды ластамау мақсатында, бізде көбірек ағаш егу керек бізде, орманды жоймауымыз керек, қоқысты кез келген жерге тастамауымыз керек, сондай бір сурет салатын боласыздар. Келесі, енді барлық тапсырма орындалды. Каналға лайк басуды ұмытпайық.